Ағылшын тілінің 29-шы сабағы. Осы сабақта біз conditionals, қазақша айтқанда шартты сөйлемдермен танысатын боламыз. Жалпы ағылшын тілінде шартты сөйлемдердің 4 түрі бар. Zero conditional, first conditional, second conditional, third conditional. Нөлінші шартты сөйлем, бірінші, екінші, үшінші шартты сөйлем және бесінші түрі аралас шартты сөйлем деген түрі бар. Mixed conditionals деп аталады. Осы сабақта біз әуелгі екі шартты сөйлемді, яғни zero conditional және first conditionalдарды үйренетін боламыз. Сонымен бастадық. Zero conditional, нөлінші шартты сөйлем. Бұның жасалуы өте оңай, бар болғаны if деген сөзді қоямыз. If деген егерде дегенді білдіреді. Егерде present simpleда сөйлем жасаймыз, яғни қарапайым осы шақта сөйлем жасаймыз. Егерде мынандай нәрсе болса, үтір қойып, нәтижесі мынандай болады деп сөйлемді қарапайым осы шақта жасаймыз. Мысалы, if you heat water to 100 degrees, it boils. Егер сіз суды 100 градуста қайнататын болсаңыз, қыздыратын болсаңыз, онда ол қайнайды. If you heat water to 100 degrees, it boils. Және ағылшын тілінде мына екі сөйлем бөліктерін алмастырып та жасауға болады. Мысалы, it boils if you heat water to 100 degrees. Қазақша айтсақ, ол қайнайды, яғни су қайнайды, егер суды 100 градуста қыздырсаң деген сөйлем. Қазақ тілінде болмаса да, ағылшын тілінде міне осылай орын алмастыруға болады. Және айырмашылығы if you heat water to 100 degrees, it boils деген кезде міндетті түрде if-тан кейін мындай үтір қойылу керек. Ал егер it boils if you heat water to 100 degrees деген кезде онда үтір қойылмайды. Тағы бір мысалмен танысақ, if you heat ice, it melts. Егер мұзды жылытсаң, онда ериді. Онда деген сөз емес, жалпы қазақшада онда деп айтылғанмен, ағылшыншада бірден айтылады. If you heat ice, it melts. Егер мұзды жылытсаң, ол ериді. Немесе орын алмастырып жасауға болады. It melts if you heat ice. Ол ериді, яғни мұз ериді, егер оны жылытсаң, қыздырсаң дегенді білдіреді. Сонымен сөйлем present simpleда if you heat water to 100 degrees және нәтижесі де present simpleда it boils. If you heat ice, it melts. If деген сөздің орнына when деген сөзді қолдануға болады. When деген кезде дегенді білдіреді. Яғни, мысал ретінде қарайық. When the sun goes down, it gets dark. Егер күн батса деген сөйлемнің орнына күн бататын кезде қараңғы болады деп айтуға болады. Яғни күн бататын кезде қараңғы болады. Немесе when-нің орнына әрине if-ті да қолдануға болады. If the sun goes down, it gets dark. Күн бататын болса, онда қараңғы болады деп те айтуға болады. Келесі, if you keep milk in the fridge, it lasts longer. Егер сүтті тоңазытқышта ұстасаңыз, онда ол ұзаққа шыдайды. If you put water in the freezer, it becomes ice. Егер суды мұздатқышқа салсаңыз, ол, яғни су, мұзға айналады. If you touch a fire, you get burned. Егер отты ұстасаң, отқа қолың тисе, онда күйіп қаласың деген сөйлем. Мұнда да мына сөйлемдерде де әуелі it becomes ice деп бірінші жазуға болады. It becomes ice if you put water in the freezer деп сөйлемді жасаймыз. Яғни мына екі сөйлемнің айырмашылығы мағыналық жағынан аудармасы бірдей, тек жазылған кезде бірінші сөйлемде if you put water in the freezer дегеннен кейін үтір қойылу керек, сосын барып it becomes ice деп айтамыз. Ал егер it becomes ice if you put water in the freezer деген кезде онда ешқандай үтір қойылмайды. Келесі сөйлемдермен танысайық. If I eat peanuts, I'm sick. Егер мен жер-жаңғақ жесем, онда мен ауырып қаламын. If I drink too much coffee, I don't sleep at night. Егер мен көп кофе ішсем, онда мен түнде ұйықтамаймын. When I do sport, I feel relaxed. Егер мен спортқа барсам, яғни жаттығу жасасам, өзімді жақсы сезінемін, демалған сезінемін деген сөйлем. Zero conditionalды қай кездері пайдаланамыз? Zero conditional мұндай шартты сөйлемдерді адам жалпылама факттерді айту үшін пайдаланады. Яғни, суды 100 градуста қыздырсаңыз, ол қайнайды, нәтижесі міндетті түрде қайнайды, сондықтан да осындай кездері zero conditionalды пайдаланамыз. Екі жағы да сөйлем present simpleда болады.
Мысалы, мұзды жылытсаңыз, ол ериді. Суды мұздатқышқа салсаңыз, ол мұзға айналады. Отқа қолыңыз тисе, қолыңыз күйіп қалуы мүмкін, қолыңыз күйеді деген сияқты жалпылама факттерді айту үшін пайдаланады. Және бұл факт тек қана жалпы емес, адамға да қатысты болуы мүмкін. Мысалы, мен жер жаңғақ жесем, ауырып қаламын. Немесе мен көп кофе ішсем, түнде ұйықтай алмаймын, ұйықтамаймын деген сияқты адамға да байланысты факттерді айтуға пайдаланылады. Келесі үйренетініміз, мысалы, мына екі сөйлемге қарайық. If I don't wear my glasses, I don't see. Егер мен көзілдірігімді тақпасам, онда көрмеймін. If you don't keep ice away from the sun, it melts. Егер мұзды күннің астынан алып тастамасаң, ол ериді деген сөйлем. Жалпы мұндағы if not, егер де жасамасаң, егер де болмаса дегенді, if not деген сөзді unless деген ағылшын тіліндегі сөзбен алмастыруға болады. Unless, if not-тың орнына болғандықтан бірден wear деген сөзді жасаймыз. Мысалы, unless I wear my glasses, I don't see. Егер де болмаса, не болмаса, I wear my glasses. Яғни менің көзілдірік тақпасам деген сөйлем. Unless I wear my glasses, I don't see. Егер мен көзілдірік тақпасам, мен көрмеймін. Дәл солай, unless дейміз, if not деген сөздің орнына қоямыз. Сондықтан да if not деген орнына unless-ті қойғанымыз үшін бірден unless you keep ice away деп жасаймыз. Unless you keep ice away from the sun, it melts. Егер де күннің астынан алып тастамасаң, онда мұз ериді деген сөйлем жасаймыз. Және де, мысалы, мынандай сөйлемдерде If I drink too much coffee, I don't sleep at night. Мен егер көп кофе ішсем, түнде ұйықтамаймын деген сөйлемнің орнына түнде ұйықтай алмаймын деп те жасауға болады. Яғни don't емес, I can't. Can деген модальді етістікті пайдалануымызға болады. Мен егер көп кофе ішсем, мен түнде ұйықтай алмаймын. Unless I wear my glasses, I don't see. Егер мен көзілдірігімді тақпасам, оқымаймын емес, мен оқи алмаймын деуге болады. I cannot see дейміз. I can't see. Unless I wear my glasses, I can't see деп осы модальді етістікті де пайдалануға болады. Келесі үйренетініміз first conditional, бірінші шартты сөйлем. Бұның жасалуы қалай? Мұнда if, сосын present simple яғни егер де мынандай болса, бір нәрсе болса, және нәтижесі present simple-да емес, future simple-да қарапайым етістік түрінің келер шағында жасаймыз. Мысалы, if it rains, I won't go to the park. Егер жаңбыр жауса, present simple-да болып тұр. Ары қарай екінші бөлігі келер шақта болып тұр. Мен паркке бармаймын. I will not go to the park. If I study today, I'll go to the party tonight. Егер мен бүгін жақсылап оқысам сабағымда, мен бүгінгі кешке барамын. If I have enough money, I'll buy some new shoes. Егер менде жеткілікті ақша болса, онда жаңа аяқ киім сатып аламын. If I see her, I'll tell her. Мен оны көрсем, мен оған айтамын. If it rains tomorrow, I'll take the car. Егер ертең жаңбыр жауса, онда мен машина айдаймын, машинамен барамын. If you study hard, you will pass your exams. Егер сен жақсы оқысаң, онда емтихандарынан өтесің. Деген сияқты сөйлемдер жасаймыз. Бұл first conditionalдың zero conditionalдан айырмашылығы қандай? Жалпы қазақшаға аударған кезде бірдей аударылады, бірақ бұның мағыналық жағынан айырмашылығы бар. First conditional жалпылама факттерді айту үшін пайдаланылмайды. Бұл бүгінгі жағдайды айту үшін ғана пайдаланады. Мысалы, if it rains, I won't go to the park. Бүгін ғана, егер жаңбыр жауса, мен бармаймын онда деп қазіргі шешіміңізді, бүгінгі шешіміңізді айту үшін пайдаланады. Дәл осы жерде, мысалы, first conditionalдағы сөйлемді zero conditionalға алмастырып көрейік. Мысалы, if it rains, I don't go to the park деп айтылады. Яғни zero conditionalда егер жаңбыр жауса, мен паркке бармаймын. Мына екінші сөйлемнің бөлігі present simple-да қолданылу керек. Енді осының қазақшада аудармасы бірдей сияқты. Егер жаңбыр жауса, мен паркке бармаймын, егер жаңбыр жауса, мен паркке бармаймын деген. Бірақ ағылшын тілінде бұның айырмашылығы бар. Мұнда жалпылама, мен жалпы қашан жаңбыр жауса да паркке мүлдем шықпаймын, паркке бармаймын деген сөйлем. Яғни жалпылама айту үшін zero conditional пайдаланылады.
Ал future first conditional мына сөйлем бұл жалпылама сөйлем емес, тек бүгінге қатысты. Бүгін жаңбыр жауса, мен бармаймын бүгін деген сөйлем. Дәл солай. If I study today, I'll go to the party tonight. Бүгін жақсы оқысам, онда бүгін кешке барамын деген сөйлем. Бүгінгі тойлау кешіне барамын деген сөйлем. Мысалы, if I see her, I'll tell her. Мен бүгін оны көрсем, айтамын деген сөйлем. Егер мысалы осыны zero conditionalда жасайтын болсақ, if I see her, яғни present simpleда және нәтижесі де present simpleда болса, I tell her. Яғни мұнда нәтижесі келер шақта емес, осы шақта zero conditionalдағы сөйлем. Бұл екеуінің айырмашылығы қандай? Мынау жалпылама сөйлем. Яғни мен оны көрсем, мен оған бәрін айтамын деген сөйлем. Ал мынау бүгін көрсем, бүгін сол айтатын нәрсемді айтамын деген сөйлем. Бүгінге қатысты, нақты бір ситуацияға қатысты айтылатын сөйлемдерде біз first conditionalда пайдаланамыз. Келесі мысалды қарап көрейік. When I finish work, I'll call you. Бұл first conditionalдағы сөйлем. Өйткені мұнда when I finish work present simpleда, ал нәтижесі future simpleда. Мен жұмысты бітірген кезде саған қоңырау шаламын. Яғни бүгін жұмысымды бітірсем, саған қоңырау шаламын деген мағынада айтылатын сөйлем. Ал егер бұны біз жалпылама әр кез мен жұмысты бітірген сайын саған қоңырау шаламын деп айтатын болсақ, онда біз zero conditionalды пайдаланамыз. Яғни when I finish work, сосын нәтижесінде present simpleда жасау керек. I will call you емес, I call you. Яғни әр кез мен жұмысты бітірген кезде мен саған қоңырау шаламын деген сөйлем. Unless деген сөзді first conditionalда да пайдаланамыз. Мысалы, unless it rains tomorrow, we'll go to the beach. Егер ертең жаңбыр жаумаса, яғни unless деген if not, егер жаумаса, егер жауса емес, егер жаумаса, онда біз теңіз жағасына барамыз. I don't want to stay in London unless I get a well-paid job. Мен Лондонда қалғым келмейді, егер маған мен жақсы ақша төлейтін жұмыс алмасам деген сөйлем. Егер алмасам, unless I get. Міне осылай unless деген сөзді қолдана береміз. Сонымен біз осы сабақта шартты сөйлемнің екі түрімен таныстық, zero conditional және first conditional, және жасалу жолын үйрендік. Zero conditionalда сөйлемнің екі бөлігі де present simpleда болса, first conditionalда бір бөлігі present simpleда және екінші бөлігі future simpleда жасалынады. Және негізгі айырмашылығы zero conditional жалпылама табиғат, жалпылама факттерді айту үшін және адамға қатысты факты айту үшін пайдаланылса, first conditional жалпылама емес, нақты бүгінге белгілі бір ситуацияға байланысты айтылатын сөйлемдер.